Сәлеметсіздер ме, 6 сынып оқушылары. Бүгінгі видеода оқулықтың жаңа бөлімін бастаймыз. Яғни 4 тоқсанның жаңа бөлімі. 8 бөлім Unit 8 Our Neighborhood. Яғни біздің аудан, яғни біз тұратын аудан деген тақырыпта тапсырмалар орындайтын боламыз. Ең алдымен видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп алайық. Менің жаңадан көріп отырған көрермендерім, яғни оқушылар немесе ата-аналар болса, каналға тіркеліп кетейік. Каналдан өте көптеген пайдалы ақпараттарды, яғни сабаққа қажетті қосымша ақпараттарды алатын боласыздар. Яғни БЖБ, ТЖБ және де осы ағылшын тілі пәнінен Students Book және Workbook-тың жауаптары шығатын болады. Сол себепті каналға тездетіп тіркеліп алайық. Ендеше тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші, Exercise 1. Тыңдалым екен, яғни listening, дискін суреттер. Match 12 of the words in the box with places 1 till 12 in the city simulation game on page 93. The listen and check. Яғни бұл жерде 93-ші бетте city simulation деген бізде типа ойын берілген. Осы ойынды орындау арқылы мына сөздерді қолданып, яғни мына сөздерді жаз дейді, тыңдалым бойынша. Бұл жерде жазамыз. Бірінші train station, яғни бұл бізде вокзал деген сөз. Екінші factory, яғни завод. Үшінші flats, пәтер. Park, саябақ. Shopping center, сауда орталығы. Offices, яғни кеңсе. Офис дейміз. Келесі жетінші shops, дүкендер. School, мектеп. 9-шы sports center, спорт орталығы. Restaurant, мейрамхана, яғни ресторан. River дегеніміз өзен. Car park дегеніміз бұл автотұрақ, яғни машиналардың тұрағы. Осылай орындаймыз, яғни мен сендерге түсінікті болу үшін қызылмен аудармаларын жазып қойдым. Келесі екінші тапсырма, яғни бұл жерде мынау бізде санмен берілгендердің бұл жақта аудармаларын жазуымыз керек болатын. Аудармаларын жаздық. Аудармаларын деппін, бұны қатармен жазу керек. Яғни біріншісі бізде бұл train station еді, вокзал. Екінші суретті тауып аламыз, яғни бізде екінші сурет қайда? Екінші сурет міне жерде, яғни екінші суретте завод. Бұл жерде factory болады. Қызылмен жазылған жазбаймыз, сендерге түсінікті болу үшін аудармасын жазып қойдым. Үшінші бізде flats, яғни пәтер, мына пәтер. Төртінші сурет қайда? Бұл міне, яғни бұл саябақ. Осылай суреттен тауып алып, мына жерге жазамыз. Яғни бұл уже дайын, міне тұр, мұқият орындаймыз. Келесі екінші тапсырма listen дейді, яғни тыңдалымды тыңда дейді. What are the people in situation 1 till 8 дейді, яғни ситуациядағы, тыңдалымдағы 1-ден 8-ге дейінгі адамдар қайда дейді, яғни ол тыңдалымда айтылған. Біріншісінде park, яғни саябақта. Екіншісі library, яғни кітапхана. Үшіншісі train station, яғни вокзал. Төртіншісі ресторан. Бесіншісі спорт орталығы. Алтыншысы factory дегеніміз завод. Жетіншісі school, мектеп. Сегізіншісі cinema, бұл кинотеатр. Яғни тыңдалымның жауабы осы. Келесі үшінші жаттығу working pairs, яғни жұптық тапсырма. Read information A, бұл жерде өзіндік тапсырма. Read information A till D in the city simulation game and choose A or B, then listen and check дейді. Яғни бұл жерде мына city simulation деген ойынның астындағы сұрақтарға жауап бер дейді. Бұл жерде былай орындаймыз. Бірінші, this is a good place for the bus station дейді. Яғни мына жерде the bus station A жауабын белгілейміз. Екінші, бізде B жерінде біз дұрыс жауабы, яғни for the cinema болады. Яғни the cinema жауап A-ді белгілейміз. Келесі үшінші C-ді this is a good place for the library дейді. Яғни бұл жерде A жауап белгілейміз, for the library. Төртіншісінде бұл жерде жауап B болады. This is a good place for the hospital. Яғни the hospital сөзін белгілейміз. Осылай тапсырманы орындаймыз. Мына тапсырманы жазып аламыз. Келесі бізде төртінші жаттығу exercise 4.
Look at the city simulation game and write true or false for sentences 1 till 4. Then complete rules A till C with A and or some and any дейді. яғни City Simulation ойынын қара дейді. Мына жерде бізде 93-ші беттегі ойынға қара дейді. Және де сол ойынға қатысты мағлұматтарды оқып, яғни астан оқып, дұрыс емес, яғни true or false орында дейді. Содан соң мынау A-ден C-ға дейінгі орынға A, N немесе some, any предлогтарын қойып жаз дейді. Бұл жерде орындаймыз. Бірінші, there aren't any factories in the town center. Яғни дұрыс болады. True. Екінші, there are some shops in South Newville. Яғни Newville'да көптеген дүкендер бар дейді. Яғни false, дұрыс емес. Келесі, there is a river, яғни өзен бар дейді. Яғни ол дұрыс, бізде true болады. Төртінші, there isn't an art gallery. Яғни сурет салатын галерея, сурет көрмесі мұнда жоқ дейді. Яғни true, дұрыс болады. Келесі, we use, яғни мына бос орынға біз some сөзін қоямыз. Some with plural nouns in affirmative sentences. Яғни біз some предлогын қолданғанда біз жекеше түрдегі зат есімдермен қолданамыз дейді. Келесі, we use any with plural nouns in negative sentences. Яғни бізде біріншісінде some предлогын біз жекеше түрде және де болымды сөйлемдерде қолданамыз some предлогын. Келесі, any'ді біз жекеше керісінше бұл жерде көпше түрдегі зат есіммен болымсыз сөйлемдерді қолданамыз any предлогын. Ал үшіншісінде we use an or an with singular nouns in affirmative and negative sentences. Яғни A және де an предлогтарын біз жекеше түрде және болымды немесе болымсыз сөйлемдерде қолданамыз дейді. Мына жауаптарды жазып аламыз. 4-ші тапсырманың жауаптарын. Келесі бізде 5-ші жаттығу. Exercise 5. Complete the sentences about Newville using there is, there are, aren't, and the a, and some, and any. Яғни мына бос орындарды сызықшаның орнына there is, there are, немесе there isn't, there aren't құрылымын қолданып және де a, and some, any сөздерін қолданып бос орынды толықтыр дейді. Бұл жерде біз орындаймыз. Бірінші сөйлем. There are some flats next to the park. Яғни паркке қарама-қарсы бірнеше үйлер, пәтерлер бар дейді. Екінші, there aren't any flats next to the factory. Яғни зауыттан соң пәтер жоқ дейді. Келесі, there isn't a school near the factory. Яғни зауыттың жанында мектеп жоқ дейді. Келесі, there is a factory near the sport center. Яғни спорт орталығының жанында зауыт бар дейді. Бесінші, there aren't any offices in the park. Саябақта бірнеше кеңселер бар дейді. Жоқ дейді. Келесі, there is a restaurant opposite the shopping center. Яғни дүкен орталығына қарама-қарсы ресторан, яғни мейрамхана бар дейді. Яғни мынау 5-ші жаттығудың жауабы болып табылады. Келесі 6-ші тапсырма. Exercise 6. Write 3 true and 3 false sentences about Newville for your partners. Use the words in exercise 1 and there is, there are, there isn't, there aren't. Then correct your partner's false sentences. Яғни 3 дұрыс және 3 дұрыс емес сөйлем жаз Newville жайында дейді. Және де бірінші жаттығудағы сөздерді қолдансаң болады дейді. Мен бұл жерде 6-ші тапсырманың жауабын қазір сендерге шығарып беретін боламын. Артынан шығарамын қазір. Келесі бізде 93-ші беттегі бұл City Simulation ойынын ойнадық бағана. Келесі бізде 94-ші беттегі Reading, яғни a description of a modern city. Exercise 1. Listening, яғни тыңдалым екен. Look at the photos and choose 6
words that you can use to describe the buildings and read, listen and check your answers дейді. Яғни бұл жерде суретке қара дейді, және де 6 сөзді, мына ненің ішінен 6 сөзді таңдап, осы ғимараттарға байланысты 6 сөзді таңда дейді, және де оқы дейді, содан соң тыңда дейді, және де өзіңнің жауабыңды тексерсең болады дейді. Яғни бұл жерде museum and mountains деген сөздерді қолдансақ болады. Бізде артық сөйлемдер керісінше бұл жерде 6 сөз қалады, және де соның ішіндегі 2 сөз артық, яғни museum and mountains деген сөздерден басқасы 6 сөз текстқа қатысты. Сол сөздерді жазып аламыз. Яғни not mentioned дегеніміз бұл бізде артық сөйлемдер, яғни қажеті жоқ. Келесі exercise 2, read the text again and write true, false, correct, false sentences. Яғни мына тексті оқы дейді, бұл жерде city in the sky дейді, яғни бұл жерде аспандағы қала дейді, яғни оны қалай түсінеміз? Бұл жерде аспанмен шектесетін, яғни жоғары қарай орналасқан ғимараттар жайында айтылған. Яғни ол Дубайдағы Араб Эмирейтс деген бізде ғимарат бар, сол жайында айтылған. Оның қандай екені және қаншалықты метр ұзындығы, сондай барлығы сондай жайында ақпарат берілген. Бұл текст сол жайында, оқып аламыз, асықпай. Келесі true, false-ды орындау керек, және де дұрыс емес сөйлемдерді дұрыста дейді. Бұл жерде тапсырманы орындаймыз. Біріншісі Burj Khalifa skyscraper is 100 km away from Dubai дейді. Бұл жерде сөйлем дұрыс емес. Яғни Бурж Халифа Дубайдағы 100 километр жерде орналасқан дейді. Ол дұрыс емес. You can see this Burj Khalifa from 100 kilometers away дейді. Келесі екінші, the skyscraper is a very old building дейді. Яғни ол дұрыс емес, оны дұрыстаймыз. The skyscraper in the modern buildings дейміз. Келесі үшінші бізде false, дұрыс емес. There are 900 flats in the skyscrapers. Төртінші сөйлем бізде дұрыс, true болады. Бесіншісі тағы да дұрыс емес, яғни false болады. Осы тапсырманы жазып аламыз. Келесі бізде үшінші жаттығу exercise 3. Study strategy, finding spelling rules дейді, яғни find the plural forms of these words in the text. When do we form a plural with yes? Яғни мына сөздердің көпше түрін тап дейді. Көпше түрін жазуымыз керек. Яғни бұл жерде office дегеніміз, бұл жерде кеңсе, оны көпше түрде айтатын болсақ offices болады. Яғни offices. Келесі екінші city, көпше түрде cities, яғни yes. IES жалғаймыз. Келесі flat, яғни flats болады. Park, parks. Бұл жерде қате кетіпті, shop емес. Бұл жерде street болады, яғни streets болады. Яғни бұл жерде streets болады. Келесі library, кітапхана. Кітапханалар дегеніміз libraries болады. Және де бұл жерде when do we form a plural with IES деген сұраққа жауап береміз. Яғни біз IES деген жалғауды қай кезде жалғаймыз дейді. We usually form a plural with IES when the noun ends in consonant plus Y. Яғни бұл біз IES жалғауын қай кезде жалғаймыз? Оны біз дауыссыздан кейін бізде I жалғауы, Y сөзі әрпі келсе, біздің көпше түрге айналдырған кезде зат есімнің артына IES жалғау жалғанады. We change the Y to I and add ES. Яғни біз сөзде, яғни city сөзінде мысалға алайық, Y әрпінің алдында бізде дауыссыз дыбыс тұрды, дауыссыз әріп. Сол кезде Y әріпі түсіп қалып, оның орнына I келеді, және де ES жалғауын жалғаймыз. Сонда бізде көпше түр жасалады. Келесі төртінші тапсырма. Build your vocabulary. What do these adjectives describe? Find them in the text and check дейді. Яғни бұл жерде біз орындаймыз.
бұл жерде мына сын есімдерді ашты және тексттен оларды тап дейді. Яғни бізде төртінші жаттығудың жауабы amazing skyscraper, luxury hotel shops, enormous buildings, incredible Burj Khalifa skyscraper, fantastic place, tiny cars, fast lifts. Яғни төртінші жаттығудың жауабы осы. Келесі бесінші тапсырма about you дейді. Өзің туралы, яғни ask and answer the questions. Яғни мына сұрақтарға жауап беруіміз керек. Ол жауаптарды оқып аударуның қажеті жоқ. Бұл жерде өздерің түсініп, өздеріңе байланысты етіп орындасаңдар болады. Мына жаттығудың жауабын жазып аламыз. Сонымен бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Видеоға міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып, сұрақтарың болса жазып кетсеңдер болады. Және де сендерге БЖБ жауаптар және ТЖБ жауаптар керек болса, каналда плейлист бөліміне өтіп, керек плейлистерін таңдап, ақпараттарды ала берсеңдер болады.